Ел жаңалықтарына оралсақ, Хәкім Абайдың Саф алтындай сом-сом туындыларын насихаттайтын Абай әлемі атты республикалық өнер байқауы түйінделді, риза қылып дүйімелді. Алматыда өткен фестивальға еліміздің 23 жоғарғы оқу орнынан 70-тен астам студент қатысты. Жастардың жыр жарысына белгілі мәдениет, өнер қайраткерлері, ғалымдар мен ұстаздар төрелік етті. Байқау шарты бойынша жастар ұлы ақынның өмірі мен шығармашылығы, өлеңдері мен қара сөздерін оқып, білім сынасты. Сондай-ақ фестиваль аясында Абай өлеңдері атты қосымша іріктеу туралары болды. Сыннан сүрінбей топ жарған жеңімпаздарға ұйымдастырушылар мақтау қағаздары мен бағалы сыйлықтарды тарту етті. Абай атамыздың сөзі жалпы халыққа ортақ үлкен қазақ әдебиетінің жауқары үлкен мәдени мұрасы деп білеміз. Бұл көңілі ояу, көкірегі сергек адам болса, кез келген адамға бұл өте бір үлкен рухани байлық, өмірлік тозбайтын мұра деп білеміз.